Баршаға сәлем, сіздермен бірге Балжан Серікқызы. Бүгін сіздерге пирожкидің ерекше жасалу тәсілін бөлісетін боламын. Енді мен пирожкиді тек осы тәсілмен жасайтын боламын. Ал ендеше рецептімізге көшейік. Осылай картобымызды жақсылап ашып аламыз да, осылай турап алатын боламыз. Себебі ертерек бізге пісу керек. Оны жақсылап қайнатып аламыз. Осылайынан ыдысымызға салып, оған 200 мл-дей 2 осындай стаканмен су құямыз. Көп судың қажеті жоқ. Осылайынан құйып, жақсылап пісіріп аламыз. Одан кейін ол суды төкпейміз. Ол суды осылайынан 200 мл-ін алып қоятын боламыз. Сөйтемізде картошкамызды екінші ыдысқа салып, жақсылап езіп, араластырып алатын боламыз. Картошкамызға келесі кезекте 1 шай қасық қант саламыз және 1 шай қасық тұз салатын боламыз. Қантымызды салдық, келесі кезекте 1 шай қасық тұзымызды салып, және 1 жұмыртқамызды салып, барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Картошкамыздың үстіне жаңағы 200 мл қайнаған картошкамыздың суын қосамыз осылай, және оны да жақсылап бір келкі етіп араластырып алатын боламыз. Оның үстіне дрожжымызды саламыз. Оны да жақсылап араластырып аламыз. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде картошканы біз қамырдың ішіне салатын боламыз. Бұл ерекшелігі осында. Және піскен кезде де дәмі де ерекше болып піседі. Одан кейін үстіне ұнымызды саламыз. Ұнымызды жақсылап араластырып, жаймен араластырып аламыз. Ұнымызды осылай жақсылап араластырып болғаннан кейін қамырымызға сұйық майды салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Содан кейін бетін жақсылап жауып, 15 минутқа қамырымызды алып қоямыз. 15 минутта қамырымыз әдемі болып көтерілетін болады. Қамырымыз дайын. Енді осы пирожкиміздің ішіне керекті заттарды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керегі осылайынан көк пияз аламыз. Оны майдалап турап аламыз. Пиязымызды салып, одан кейін келесі кезекте жұмыртқамызды тоже майдалап турап алатын боламыз. Оған 1 шай қасық тұз салып, және 1 ас қасық сұйық май салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Яғни бұл пирожкиміздің ішіне салатын салмамыз. Мінекей, қамырымыз әдемі болып, 15 минуттың ішінде осылай көтеріліп шығады. Қараңыздар, қандай үлпілдек қашыған қамырымыз. Бар болғаны 15 минуттың ішінде. Енді қамырымызды өзімізге керекті формаға дайындап, бөліп алатын боламыз. Неке осылай кесіп аламыз.
Сөйтеміз де күлшелерімізге жақсылап форма беріп дөңгелетіп аламыз. Келесі кезекте дөңгелетіп алған дайын қамырларымызды осылай ішін жайып алып, оған салмамызды саламыз. Сөйтеміз де жан жағын видеодағыдай етіп, осылайнан ішке қаратып түйеміз. Сөйтеміз де үстінен басып, кішкене жайып аламыз. Видеода мұқият қарасаңыздар барлығы түсінікті. Осылайнан барлығын осылай жайып, ішіне салмасын салып, дайындап алатын боламыз. Егер каналымдағы видео рецепттер сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қолдап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір комментарийіңіз мен үшін өте маңызды. Каналымды осы айда 10.000 оқырманға жеткізу мақсатым, сондықтан мені қолдауды, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Барлығын дайындап болғаннан кейін осылайнан үстін кішкене жауып қоямыз. Маймыз қызығанша сұйық май қызығаннан кейін осылайнан жаймендеп бөліп осылай қуырып алатын боламыз. Екі жағын жақсылап қызартып қуырамыз. Біздің қамырымыз әдемі болып көтерілетін болады. Біздің әдемі пирожкилеріміз дайын. Енді пирожкиді тек осы рецептпен жасайтын боламын. Отбасыма өте ұнады. Аптасына кемінде 2 рет жасап тұрамын. Сіздер де жасап көріңіздер. Өз отбасыларыңызды қуантыңыздар. Менің каналыма жазылып, лайк басып, қолдауды ұмытпаңыздар. Мінекей қараңыздар, ортасы қандай әдемі болып пісті. Дәмі өте ерекше болады. Менімен бірге, видеоның соңына дейін бірге болғандарыңызға рахмет. Комментарийге өз пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер.